Құрметті өнерсүйер қауым, аудан тұрғындары атынан және Әбекеңнің өнерін бағалап, шығармашылық кешін тамашалап отырған көрермендер атынан құттықтау үшін сахна төріне аудан әкімінің орынбасары Ибрагим Болат Мақсұтұлын және осы Әбекеңнің жанашыры демеуші десек болады, осы аудандық мәслихат төрағасы Сәулебек Дүйсенбеков ағамызды ортаға осы төрге шақыруға рұқсат етіңіздер. Құрметті өнерсүйер қауым, бүгін үлкен осы басымызды қосып мынау наурыз айы мереке ғой, енді жақсырымға балап отырмыз. Енді мына әбекең барлығымыз жақсы білесіздер, енді осында әбекеңді сыйлайтын, өнерді сыйлайтын бүкіл азаматтар келіп отыр. Енді өнерге бұйрық жүрмейді, сахнада әбекең өзіңіз, әкімі де сахнаның өзіңізсіз, басшысы да өзіңізсіз. Сондықтан да мынау қайбір өнер болмасын, оның бір келген көрерменнің келген санымен есептелмейді. Осы келіп отырған әрбір өнер сүйетін қауым, осында мына Сәулебек ағамыз келіп отыр, осында Файзекең ақындардың арасы Адыкең келіп отыр, сондықтан да бүкіл халық келіп отыр деп есептеңіз әбекең. Енді әбекең мынау ешкімге ұқсай бермейтін, енді әрине жаңақорған ақынға да сазгерге де келді емес, дегенде әр елді мекеннің өзінің ешкімге ұқсай бермейтін өнер жолындағы жолы бар, ізі бар, сазгерлік өнері бар. Сол әрбір жазған әнге ұқсай бермейтін сөздері бар осы әбекең деп есептеймін. Өзінің қарапайымдылығымен, кішіпейілділігімен, мысалы көптеген енді бүкіл өнер адамдарына пәлендеуге болмайды, дегенде әбеке атақты даңқты іздеудің керегі жоқ, атақты да даңқты да сіз іздеп өзі табады деп есептеймін әбеке. Сондықтан да әкімшілік жағаламайтын, өнерсүйер қауымды арбамайтын осындай бір тума әбекеңдей ағаларымыз алпысқа келіп жатыр екен. Бүкіл осы түмнәріптік ағайындардың бәрі осында әбеке келіп отыр. Былтыр осы бүкіл мектептерді, елді мекенді жағалап, өзіңіздің өнеріңізді бағалайтын, сүйетін, қадірлейтін, қастерлейтін азаматтардың бәрі қатысқан. Сондықтан да мына бүкіл келіп отырған қауымға мына әбекеңнің арқалы алпысқа келіп жатқан тойы құтты болсын дегіміз келеді. Әбеке, енді мынау сізге қандай сыйлық жасаса да жарасады ғой, жаңа айтып жатқан ғой, бүкіл осында өткенде былтыр Файзекеңде осындай үлкен кешін өткізгенбіз. Мына Сағыныш атты өзіңіздің үлкен кешіңіз мынау бастамасы болсын дейміз әбеке. Әлде мынау соңғы кеш емес әбеке, алпысты деген әлі орта бел ғой әбеке. Мынау енді жаңа ағамыз да ініңіз қатысып отыр екен, сізге қарап ешкім алпысты бермейді. Оның үстіне мынау Гүлнар қыз, Гүлсара, Бөлілер, мынау Анашым атты өлеңдеріңіз шын мәнінде енді мына өнерді бағалайтын, ақындықты білетін, сөздің қадірін білетін азаматтар отыр ғой. Енді барлығы өзіңіздің өнеріңізбен таныс, бір аса айтқан емес. Әркім, әр ақынның, әрбір сазгердің өзінше бір жазатын стилі бар, сіздің стиль басқа. Сондықтан әбеке, мынау енді 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні бүкіл атақ даңқ өзіңізде деп есептеңіз. Өзіңіз Бауыржан Момышұлының да атақ даңқ өзі тапты ғой, сол сияқты өнер саласындағы атақ даңқтың бәрі өзі сізге іздеп келеді деп есептеймін. Мынау енді аудан әкімшіліктен дайындаған адресатымыз бар, соны табыс етейік. Одан бір аудан әкімшілігі атынан атымыз бар, одан мынау бұндай шапанымыз бар. Енді тойға келген соң тойдан бір шапанымыз жауап кетейік. Қызылорда облысының мәдениет басқармасының бастығы міндет атқарушы Абуовадан келіп отыр. Алғыс хат Аманбай Өтебаев ағамызға. Ақындық, әншілік, сазгерлік өнеріңізді бүгінгі өмір талабымен ұштастырып, аудан мәдениеті мен өнерін дамып өркендетудің жолындағы атқарып жүрген игілікті істеріңіз үшін сізге зор алғысымды білдіремін. Сіздің әрбір жаңа шығармаңыз туған елдің мақтанышына айналатыны сөзсіз. Шығармашылық еңбегіңізде мол табыс, өзіңізге ұзақ ғұмыр, зор денсаулық, тажымас қайрат, туған елдің мәдениеті мен өнерде сіңірген жемісті еңбегіңізбен халық құрметіне бөлене беріңіз деп Абуова келіп отыр. Енді әбекеңді қанша мақтаса да жетеді. Әбекеңді мақтамайық, әбекеңмен мақтанайық. Құрметті бүгінгі кешіне келген қауым,
Мына енді жаңағы Болат Ибрагим өте жақсы айтып кетті ғой, әлгінің алпысқа асып бүгіндер алпыс бірге келіп отыр. Енді бұл енді жаңағы Болат айтқандай бірнеше елді мекенде өзінің тыныштық кештерін өткізді. Бүгін ауданның орталығында өздерінің көрермендерімен бір табысып өзінің есебін бергісі келіп отыр. Мына енді әбеке, бүгінгі тыныштық кешіңіз құтты болсын, өмір жасыңыз ұзақ болсын, мына тыныштықтағы табыстарыңыз мол болсын. Сіз енді адам енді Алла тағалаға ешқандай көмек қылу болмайды, Алла тағала өзі бейіптерін берсе бірден береді. Бір адам басына деген өнердің барлық қасиетін берген, әнші, сазгер, термеші, күйші, ақынгер, айтыс, бұл енді бір өзімізде бұл өнердің бірден бір сондай кейбір қасиеттері болған адамдар бар. Міне әбеке, Алла тағала беретін қасиет осындай таймасын, тек қана үйіңізге тек қана қуаныш болсын. Сонымен қатар мына енді сіз енді тек қана мынау өнер адамымыз, Нұр Отанның белді мүшесі, мынау облыстық Нұр Отанның халық демократиялық партиясының филиалы атынан сізге табыс ететін құрмет грантымыз бар, және басқа да сертификатымыз бар. Табыс етіңіздер. Нұр Отан халық демократиялық партиясының Қызылорда облысы филиалы шығармашылық жұмыстары табыстары үшін және 60 жастағы жасқа толу үшін толған орай сазгер, әнші, ақын Өтебаев Аманбайды марапаттайды. Өзіміздің стерильдің ұлттың қасиетті жағы Қожа Ахмет бабамыздың несі бейнеленген, өзіміздің Сырдарияны бейнеленген үлкен керемет мынау картина, соны табыс етуге рұқсат етіңіз. Әбекеңіз жолдасы тәрбие апай отыр, сол кісіге де камзол ақжаулық жамайық апай бар ма осында? Енді бүкіл шабыттандырып отырған осы апай ғой, енді апайдың еңбегі көп. Жағалап жүрсіз талай жыр сағаны, талай қыздың аттарын жасырып қап, жарыққа шығардыңыз Гүлсараны. Өздеріңіз байқағандай, Аманбай Өтебаевтың әні Гүлсара орындайтын дуэт. Қарсы алыңыздар. Thank you.
замандасы, құрдасы, ауданымыздың мақтанышы, облысымыздың қайраткері, Қазақстан жазушылар және журналистер одағының мүшесі, ақын Әбікеннің ұстазы Адырбек ағамызды ортаға шақыруға рұқсат етіңіздер. Бүгінгі шығармашылық кеші өтіп атқан композитор, ақын, әнші, термеші Аманбай Өтебаев сонау 30-шы жылдары өмірден өтіп кеткен құлан ақын мен әлшекей бишінің кешегі өмірден өткен манар ақын мен есіркеттің Бексұлтан мен Нағызханның кешегі Нұрбергеннің кейінгі толқын, жас толқын өнер иелерінің мына отырған қанат жүрсінге дейінгі арасын жалғастырып жатқан алтын көпір. Аманбайдың бұл өнерге деген махаббаты ерте оянған, өмірдегі өнердегі махаббаты өмірдегі махаббатқа айналып, оның табиғаттағы тылсым күшті, мына табиғаттың сұлу кезеңдері ән боп өріліп, өлең жыр боп төгіліп жататынды сондықтан. Енді мына санаторияда отырып жатқан кезде жан жақтан адамдар келеді ғой, әр облыстан, әр қаладан. Сонда бір орыс мақтанып отыр дейді, бізде Пушкин деген ақын бар, Шайковский деген композитор бар, Шаляпин деген әнші бар деп қырғыз өлеңін айтып, сонда қазағын демей, сенде не бар десе қазақ айтыпты. Ой, сенің әнші Шаляпиннің, композитор Шайковскийдің, ақын Пушкиннің үшеуін қосқанда бізде ақан серге жетпейді, бірақ ақан сер орындайды оның үшеуін деп. Сол айтқандай ақ, Аманбайдың бойында ақындық қасиет, композиторлық қасиет, әншілік қасиет бір Аманбайдың бойында жинақталуы, бұл Алланың Құдай Тағаланың берген таланты. Оқып инженер болуға болады, оқып ағрыным болуға болады, оқып дәрігер болуға болады, оқып ақын бола алмайсың, оқып композитор бола алмайсың. Бұл Алланың берген табиғаты, Құдайдың берген бойына біткен табиғат. Мінекей сондықтан да біз Аманбайды құрметтейміз, құрмет тұтамыз. Ал енді Аманбайдың өлеңдер жинағы Сағынышым деген шықты. Мінекей ал енді мен мына бір кейін шыққан кітабым бар, Дөңгеленген дүние деген бір томдық. Мұнда енді бір тарауында мемлекет қоғам қайраткерлерін, ақын жазушылардың, өнер иелерінің портретін өлеңмен жасап едім. Соның бір портреті Аманбайға арналып еді, соны оқып беруге рұқсат етіңіз. Аманбай Өтебаев, өнерсіз адам бақыт таба алмайды, биікке онсыз қанат қаға алмайды, әр ақын, әр сазгер, әр әнші, ел сыйлап құрмет деген Аманбайды, өнерге болса ұмар бала жастан, жолына қауіп түскен жоғал жастан,
барады санға балып қияндарға, талмастан өнер тұлпар ол жармасқан, дүниеге сыймай кейде толғанатын, сол кезде домбыраны қолға алатын, шабыты көңілінен ағытылып, шығатын қағып сонда ән қанатын, теңіздей кейде толқып долданатын, мұнда да домбыраны қолға алатын, бір нәрсе десер өнбен қарсыласы, табандар тауып айтып болған ақын, риза болған дәйім ел жұрт бұған, тап басып қарсыласын жылжытпаған, сүзініп жалғұйрығы тұлпардайын, шапқанда шашасына шаң жұқпаған, сезетін ән дыбысын қырымдардан, зейінін саза өні бұрылып алған, елеңдеп сылдырына бұлақтыңда күбірлеп құлақ тосып тұрып алған, шабыттың алар бәлкім басын одан, сезбейді барсадағы қасын адам, жадырап жаны оның бірте-бірте қосады тамыржыған сазын оған, сонда да ойға батып беру ардан, өзгенің жан жүрегін білу арман, туары сұлу әннің содан болар, алмауы кейде өзім сұлулардан, кінәртпа қарады деп тым оларға, көңілі соныменен тыналар ма, әй тынбас саз әуенін қосып қалмай, көктегі тізбектелген тырналарға, ұзамай шабыт құсы жүр досында, назарын аударды жұрт сонда, шабытпен жазып тастап әсем әнді, төгеді нөсерлетіп жырды сонда, кезі жоқ ел алдында еленбеген, келеді беріп нәрін берем деген, ойшылар, ойбалықтар саздәнімен, халқының жүрегіне тереңдеген, еңбегін жасап жатса елге лайық, мұндайда таққа сішкін бөтен айық, көтерер сыбырын талай әлі, қас қайып, бұл Аманбай Өтебай. Қой тойға жалғыласа берсін, осындай Аманбайларымыз көбейе берсін. Әбекен қолтаңбасымен інісіне, шәкіртіне кітаптың алғашқы данасын ескерткіш ретінде сыйға тартты. Үлкен сыйлық, концертіміз жалғастырамыз. Қалғанда жоқ көңілде басқа малым, сенсіз жарық еместей аспан әнім, неге-неге сен өзің бұзып кеттің, талқан етіп жүректің тас қамалым. Гүлнәр Өмірзақованың сөзіне жазылған Аманбай ағаның әні «Жүрек сыры» орындайтын облыстық филармонияның әншісі Эльмира Қалқожаева. Қабыл алыңыздар. Сердце, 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 с
шығарын, жайпалған шалқын бағын, арнайы қыздаған ғана сезімнің асылдарын. Амангай Өтебайдың асыл жарын әрі ұрындайдың сұңғар тобы қарсы алыңыздар. Қүршісіз ұрын